қарғаш көрілді ғана. Қарғаш түсті, аты қарғаш болсын, қарғаш көп көрілді. Саған ескертті, айының көрілді ғой. Қарғашын шыбатты, деме? Бәрі осы сыр бойында тұр. Ал сыр бойына сендер де әкеп атқаның өзіне мән бар. Бұл жерде қазір. Осы жерде өткен бір күн, жалған өткен мың мен теңбе. Дұрыс, енді бұна бастарын қосып атыр, осында Құдай тамақ, мұна жақтан батыстан келіп, қарап отырсам осында, бұлар бір-бірін танымаймыз. Біздің тіпті ұруда сұратқан жоқ біз, қай ұруда екеніз. Бірақ әмі, бұл не ғанын едім, бәріміз бір туысқан адамдаймыз. Енді бір келесі көргенде бір не. Оны мен ана бұларға ұрсып атсам, бір жек көрген ұрсып атқан жоқпын. Бұл тұрған бұл бақ қой сендер. Кім біледі, неге жетектеп алып келді? Сондай жетелеп алып келдім, я сендердің бастарыңда бір қай қасірет тұр алда тұрған. Соны алып тастайын деп алып келді. Неде өзі көздер ашам деп. Я болмаса бір бақтарың тұр сол алады. Осында осындай нәрсемен жетпейді ғой. Екеуі қатар жүреді. Қайғыменен қасірет, бақпенен қуаныш өз бәрі өзі бірге жүреді. Бірін жеңсең, бірінен жеңсең, екінші тап болады. Қайғысын жеңсең, қасіретке қарыстырсаң, бағың қонады. Бәрі қарама-қарсылықтан пайда болады. Бірақ енді кейін білмейміз, енді қалай болады, енді осының бәрі осын тарқату керек. Бұны біз бәрін деп сыр қойында жинамаймыз. Бұл ана негізгі дайындық, сол сендер мына семей жақтан сендер дайындауларың керек. Сосын барып негізгі мынау соңғы емі ба, әлде басқа ма кейін шақырады, үш жерден барып сол маңдай көзге ашылуға не қыла ма, қалған жерін, қай жерден болсын, мысалы қазір не ашуға болады, жұлдызға неге жалғануға. Бейнеуде хабар келді, құрбандығын салып сүйіп не қылып тұр еді, қатым қыран шығартып, соған артына хабар келіпті, сен енді жеті қарақшыға жалғандың, мына үйде ұрыс керіс болмасын деп, айынмен ашық ескертті. Яғни ол деген жеті қарақшы жалғаны жоқ, мына жерде сондай жалған тұр, құс жолына жалған, жеті қарақшы арқылы. Сол ұрыс керіс болмасын депті. Яғни сендерде сондай болады. Үйді осы орданың қағидасын осы жерден көріп кетсеңдер, ауылға барған сондай қағиданы ұстансаңдар, бір күн кім біледі уақыттары уақыт түседі, ана жалғанады. Оның үшін тағы тексеретін, қазір телефонмен ана менің оқыған зікірімді телефонмен тыңдап отырып тілесің. Ана жерде бар ма жалғанып тұр, жоқ па онда жоқ деген сөз. Оңай да, бұл да Алланың хикметі ғой. Бұл жерде бұл мен емес тұрған, бұл жерде ана үннің бір несі тұр да, соған әруақтар жалғанады. Бір жиілік бар сонда үнде. Сонда кез келген тексеру болады. Қазір кез келген орданы ақшамда, мысалы орданы тазауын, ақшамда сол телефонда зікірді қосып қоясыңдар да, кімде маңдай көзін белгі алып осы жерден кетті, тексеруге болады. Өзі ала алмасаң, онда орда таза емес деген сөз. Міне, әділдік та мінекей. Ешқандай не жоқ, оны тоқ көрген шақырудың қажеті жоқ. Оған бір негізінің қажеті жоқ. Құран жалған тұр ма, жалғанбай тұр ма, сол зікір алып. Былай қыласыңдар енді мына табаққа ас қайырыңдар әуелі жинай бермей бір алын әуелі ас қайырады ас қайыру мына ас берген адамдардың еңбегін сол батамен қайырады ас берді алдарыңа қойды қолдарыңды бос қойды тек мен құлақтарымды ғана мен шамалы бұрып алып кеттім негізі ол да дұрыс емес бірақ амал жоқ бәрін уақыт не қыламыз ғой ал келіңдер ләкеумен ас қайырыңдар Құлшақар, келін. Ал, кім ұратқан сен алсың, сен қайтар ас. Әуелі осында бірінші ас қайырлады. Батасын берді дастарханы. Бісміллахи рахманир рахим, асқа далық деген соң отбасымызға тыныштық, халқымызға береке бірліктері ғой. Ия Алла тағала осы жерде жиылған пенделерді етілесе де ақ тілектерін қабыл алуға бөліп бермес деген күнә қатерімізге шүкір адасқан жолдан сақтайық. Ал енді Ал айта алады. Мен мысалы, наурыз айында келгенде үш күнге ғана келіп отырмыз, сол екеуміз. Бірақ та дедім, сол үш күн деп келгенде ары қарай он күн жаттық осында. Жұмыстан мен он күн бойы қалдым. Барғанда ешкім менің жұмыста болмағанымды білмейді. Мысалы, мұғалім. Былайға қарағанда, мен дейтін осында, білмеймін тәуекел дедім, қалып қойдым. Анда барғанда зарплатам түсіп тұр. Жұмыстар жоқ екенін білмеймін. Мен де үндеген жоқпын. Берген жұмыстарымды осы уақытқа шейін істеп, отызға шықсам да істеп, сосын келдім. Неге десең, мен енді өзім риза болдым. Осындай жеңілдікпен өткенім мен. Не, сол қандай, сол енді бұның білесің, саған Алла санды, саған сол хикметін көрсетті ма?
Демек, сол хикметінің артында тұрған үлкен бір несібе тұр. Сол хикметінің артында тұрған бір үлкен сенің күнәлерің кешірім тұр. Міне, ана Алланың хикметін сез деген, біз қандай ісімізде сол Алланың хикметіне жолуға не қылуымыз керек та? Сол үшін біз сондай тәуекелге басып жүруіміз керек та? Егер сол тәуекелге басқан сайын Алла Тағала өзінің хикметін көрсетіп тұрды ма? Міне, мен бір күнә, ең болмағанда мен бір күнәм кешірілді, немесе менің бір тілегім қабыл болды деген бір ой болу керек. Әр істерінде бір осындай мүмкіншілігі не аз нәрсе болған кезде Құдайға тәуекел қылып та. Осындай банкте істейтін бір әйел болып, әрбір сұранды, неге шығайын? Керуенге барып келейін деп. Жібермепті. Жібермеген екен, осыдан жұмыстан шығарып жіберсе деп, барды, 5 күнге керуен кетіп қалды. Кетіп қалды, ерден соң келсе, неден келсе, бастық дөндемейді дейді, бәрден дейді, бәрі ол, бұл қалай сонда? Ол тіптен ешқандай жаңағы неғымағандай жұмыстан қалмаған адам сияқты дейді. Сөйтіп айлығын алып жүре берді. Міне осындай. Сонымен тәуекел деген сол. Сондықтан жаңа сендердің. Иә, сендердің. Екі күн қылыш болды. Мысалы, екі күнден берді ғой енді, мен 4-5 күннің ішінде мен бітірдім. Мына қыздардың қасында бірге келгесін, бұлардікі ұзақ болды. Мен кете беру ғой болатын еді, бірақ та кеткім келген жоқ ұзаққа. Сол қылышымда жоқ, түрінде жоқ, осыларды күтіп отырдым. Міне көрдің ба? Көрдің ба, сен ана сол бұларды күттің, бірге келдің, бірге Алла Тағала соны не қылады да? Ал бұл жерде қазір қарасаң, әр қайсы өз басын ойлайды да? Әр қайсы өз басын тек құтылсам болды деп. Қазір банишіні сұрай ма, не сұрай ма, не айтам дегенде мен бардым. Етпеген, а мені мысалы күніне үш рет іздейді. Жұмыста жоқ қалсам. Сонда не, бір звонок түскен жоқ, ешкім іздеген жоқ. Осы кешегі матта болған нәрсе осында келіп, он күн, он бір күн жалды. Одан кейін денсаулыққа барып айттым, мәнінен ешкім іздеп жатқан жоқ. Осындай құдайша істеді, онда да айттым. Енді жұмыстастарым жоқ қой, мен істеп тұрған апайтады, мән он күн болып, оны бізде сөйтіп бізді енді онда маған оңай емес байға. Енді қазір осы сендердің енді аздау болса, мынау бейне жазбаға түсіп, сендердің түрлерің, сендердің айтқандарың, әлгі қазір былай қысылып жүрсіңдер ғой енді. Бұрынғы мына қорқыныш, бұрынғы не кіріп қалғанда, не айтамын енді. Айналып келгенде қаншама қазақтан 7600 автобустың қары ашылған екен. Алғыда мен сұрадым ғой, сен неге көп жатқан деп. Сонда айттым, мен осылардың бәрін жауап бердім дейді. Солардың бәрін Құдайдың алдын есебімен ұзақ жатты, миғражға шыға алмады. Сонан кейін бар, осы екі ақ жыл болды, осы миғражға көтерілгенде. Көтерілген ана жұлдыздан белгі бастады. Солардың бәрін жауап берді. Енді қазір осы ақтында 42-ке дейін, 42-ке дейін ақтың қара таразға салып жатыр бәрімізді. Сонан кейін деді, не болады деймін, ақылдың өзіне береді деді соған, ұқсап алады оған. Енді ақыл сендер жақсы айтты ғой, кімнің мінезін алдынан өттіңдер, зерттеді. Енді ана жақта да бос жатқан жоқ, бәрін зерттеп жатқан шығар. Бәрінің біреуіне аян берген шығар, біреуіне бір не берген шығар, ескерту берген шығар. Енді сол кімге қандай енді Алланың да берген несі ғой, мынау тірлерінде, тірі кездерінде қандай сондай бір қызметтерді, сондай кәсіпті атқарып, сондай бір өнерді меңгерсеңдер, сол Алла Тағала соның өздерін мирас қылады деген. Ол пайғамбарымыздың несінде хадисінен. Сол енді мирасы біз осы айналып келгенде сендерді енді ақыл сол Алла Тағаланың алдынан сұрап, қалай аққу болып, қалай жалғанның ақылдың несіне байланысты неге. Енді оның енді аманаты сол мөрі ол менде тұр, маған аманаттап кеткен. Ол менде тұрғанда мен ол бір мөр ашып сол бір қызып жүрген жоқпын да. Маған ешқандай оның несінде өйткені оны сұрау көп та қойған. Маған қайтып осы Мұратхан сияқты, мына Қалкен сияқты жігіттер шықса, соларға тезірек өткізсеңдер да. Тезірек өткізсем маған осы Алланың берген ең несі ғылымы ғой маған. Осы ғылымы, осыны бәрін зерттеді әйтеуір, мен бұған соған бір Алланың бір сол таңдауына түскен шығармын. Осыны қалай да енді көбейту керек. Сондықтан енді қазір қаншама осы мұнашы пасындар шығысындар қарап отыр да бәрі. Қарап отырып, бәрі айналып келгенде шешім шығара алмай тұр, қорқақтық бар енді. Қорқақтық, яғни осы айтқан тәуекел жетіспейді. Міне Құдайға тәуекел жоқ. Сендер міне әуелі алдымен тәуекел жасадыңдар, неге талай енді қазір мынандай көздерің ашылып жатыр, әйтеуір жалғанып жатсыңдар. Енді тағы сосын осының әр қадамдарының тәуекел. Міне тәуекелмен тексереді да тұрады, тексереді. Ну, қазір де осыны. Енді Мариям айтып отыр ғой, мен енді тәуекел қылам, билетімді өткіземін де, немді қамшымды аяқтаймын. Оны қалай біледі, не біледі Құдайдың ісі, біз білмейміз. Бірақ әр істерінде. Ал енді шалалық қыл болып асығып болса, жоқ, Құдай емес оны ұстайды, мен өзім орындаймын дейсің, онда өздерің білінді. Бірақ енді біз қазір бізге өзімізге мүмкіндік ұқсат беріп қойды. К
кеше деген сендер қарамай неғып кеттің, зираттарын қабыл болсын, әйтеуір оған да әулембелер не қылады, басын шайқаса да, ай, мұны тазарып келгендер, мынандарды қалатындар деп қарап тұр. Оның бәрін біздің немізге мүмкіндік беріп жатыр. Бірақ бірте-бірте ол қағида түсе береді. Біздің қынымызбен жүре бермейді. Ол өзі тылсым түсірген қағида, біз сонымен жүреміз керек. 14 күн деді ма? 14 күн жатасыз, Аллаға тәуекел. Мейлі үйіңіз қандай болса да, қандай жағдайым болса да. Оның анам оның жоқ па? Онда нең бар дейді. Солай ғой. Онда нең бар дейді. Саған Алла Тағала беріп қойды, алды. Еңбек ету керек та, бейнет болды. Ол да қиындығы болу керек. Оның да әр қайсысының ондай бір өзінің бір сынағы болу керек. Онсыз бәрі оп-оңай мен ана жақтан билет бола қалса, уақытымды бере қалса, соның ішінде менен ала қалсам, ананы қысқарта қалсам, қалған уақытын мен қанаған бір жерге демалуға я біреумен жұмыс жасам деген ол болмайды. Ол мойынсыну деген сол Алланың жолына өзін беру керек. Сендерге қарағанда менің мүмкіндігім әлде қайда. Тоғыз түрлі өнерім бар. Қандай қызмет істеуге де мүмкіндігім бар. Әлде де жұмыс істеуге мүмкіндігім бар. Бірақ осын бәрін тастап қазір қалай да айтып осы Алла Тағала берген десін. Аяғын аттап шығу. Оны бірақ мен сендер үшін істеп жүрген жоқпын. Оны ойламай ақ қойыңдар. Сендер үшін Мұхаммед пайғамбарымыз айтқан ғой. Мен осы ең бір не істеп кеткен өз қауымды құтқардым деген. Өз қауымды тазартып кеттім. Мен болашақта келгенде жасайтын күнәларымды соны ақталдым деген. Соған таңғалған сіз пайғамбар болып сонда қайта өмірге келген тағы күнә жасайтын дедім. Иә деп жасаң. Өйткені біз құдайдың құлымыз, күнәсіз болып, тап таза болып, қайттан өліктеміз дейді рахмат. Сондықтан әрбір істің ол қай ақыреттен бере ма, Алла Тағала, сенің балаңа бере ма деген сияқты оның құдайдың өзі. Маған мен сұрағанымда, сонда мен оны қалай білемін дегенде, 83 жасқа жетесің, сонда ғана түсінесің деді мен. Бірақ осы бол. Оны қайдан білдің? Сен оған дейін сен сол осы жатқан еңбегіңнің жемісі қайда деп сұрама деген ғой. Құдай өзі біледі. 83 жасқа жетесің, сонан кейін түсінесің деді. Құдайдың берген саған нығметін. Оған дейін қызмет жасайтын. Оны артық мен не білемін? Осы жете. Осының өзі Алланың берген маған нығметі. Сендер мен осындай бір дастархан досы болды. Кім біледі ол? Кетті ғой ауылда. Мені жақсы қабыл. Қайта мен кетіп ауыл қалу керек еді ғой. Кетті ғой. Оның бәрі осы қателіктен пайда болды. Кімде қандай не бар? Мынау біз халыққа енді осы біз халыққа болғанда енді халықтың көп түсіне бермейді ғой жаңағы көп сұрау. Сонда бәрі сендерге қарап мен де сондай бола салсам дейді да ол оп-оңай сияқты көрінеді да. Бүйтіп ана осындай болсын ертең көрмейді. Ол сендер сияқты орама тарта салсам, ана жерін қамшылай жасасам, мен де сондай керемет болып кетемін маңдайыма деп. Бірақ оның бәрі ана бейнет екен, оның бәрі сынақтан өту екен, соны сендер халыққа түсіндіру керек, ол оңай нәрсе емес. Оның әрі дайындығы болады, оның бір әр нәрсенің өз сынағы болады, оның бір уақыты болады, тағдырдың ақталуы болады деген сияқты. Соның бәрін әрқайсының қанша адам барын бір ерекше бір тағдырдан тұрған өз белестер арасында, әрқайсының тұрған өздерін кітапсыңдар. Соны айта білу керек. Соны жеткізу керек халыққа. Мені мына қателігім сендер жасамаң деп қателіктерін ашық айту керек. Халық түсінсін. Әйтпесе атау жол деген бір секта халықтың ақшасын жинап алады да, осын барып осы жұртты қорқыныш қой олда тұрған қауым. Жұртты қорқыны айдап салып жатқандар көп. Жаңа Мұратхан айтып отыр ғой ойлап. Имамдар осы ата жолында. Оның біздің ақымақ өзіміздің қателігіміз ақымақтығымыз. Сол имамдарды сол түсіріп сұрақ соны алып біз саған сұхбат майданына шақыруымыз керек еді да. Сосын дәлелдеп беруіміз керек. Дәлелдеп отырмыз ол. Олар өзің айтады дұрыс басқарып мына құранда пәлен қылған түгендеп қылған дейді да. Қарасам қасындағылар айтып жүр иә дұрыс имамның айтқан құранда жазылып тұр ғой деп. Ал бірақ олар біз үшін жазылып тұрғанда олар айтып жүрген жоқ қой. Біз өзіміз айтуымыз керек. Біз үшін құранда тұрған нәрселер көп қой. Құранда тұр 27-ші 29-ші айда тұр сәне мадақ аллаға лайық сәлем алланың құлдарына лайық деген міне зираттағымыз. Өз рұқсат беріп қойғаннан кейін енді онан артық не керек? Ол сендердің ана періштелер сөйлейді деген сендердің сөйлегендерің сияқты деген аяттар тұр да. Алла бір адам баласымен деген көкірегі салу тұрғында сөйлеседі. Немесе бір перденің арасынан сөйлеседі. Міне бата деген сол. Бір перденің арасынан сөйлеседі. Немесе араларына елші жіберіп сол арқылы сөйлеседі. Міне 42-ші аят. Осылар біз қорғай алмайтын тұр ғой сөйлеседі.
Енді ұлттар 6-шы сүре 111-ші аятта тұр тағы. Мен сендердің алдарыңа, мен сендермен өліктерді сөйлестіремін деген. Алдарыңа періштелерді түсіремін, алдарыңа бар нәрсені жинаймын. Бірақ сонда да олар нанушы емес деген. Міне осының бәрі біздің аятымыз ғой. Біз осыны жеткізе алмай отырмыз. Өзіміздің дәлелдерімен айтамын. Оның немені? Оның амалы тұр ғой. Аяты бәрі біздің бүкіл аяттың бәрі тұр. Және ол сенде Аллаһқа табынуға болмайды деген. Әр сөзді деген сыйыну, табыну, жұп барымен жараттым деген. Жұпсыз бар. Енді соны айтқанда бір нәрсеге жабысады да, айтады, болды мынандай айтқан, пайғамбарымыз мынандай айтқан дейді, әй оның жұбы бар, оның тары бар, оның айтылу орны бар деп, біз әлдеуіміз керек. Құранда тұр, сен, әй Мұхаммед пайғамбар олардың табынғандарына бола күдіктенбе. Олар бұрынғы ата бабаларының табынғанын сияқты маған сыйынады, олардың сыйлығын кемітпей беремін деп. Бұл тұр ғой мінекей біздің ата жолы ғой тұрған. Олар ата бабаларының табынған, ата бабаларымыз қалай табынды? Аруақты білем. Осы ойын табыны деген. Осының бәрі тұр ғой бізге. Осы не? Осыны өзіміз халыққа түсіндіре алмай жүрміз. Қателіктің бәрі жұрттан көрмей өзімізден. Бұл жерден ел биліктен қателік түк болып жатқан жоқ айналып келгенде. Өйткені сол ел билік біздің ағайын туғанымыз, біздің осы тұрған. Бұның бәрі мына философия мектебі, осы білімсіздіктер. Сол білім бүкіл мінекей сендерге, сендер философсыңдар, сендер психологсыңдар. Міне ана құдияр ана отырған ана көтін ашып адам жүргенде психологтар емес сендер міне сендер келіп отыр жан дегенде ұрып дегенде оны қалай басқарады маңдай көзі қалай басқарады әлемде жоқ нәрсені болады бірақ сендерге ол емес қазір қиын болып отырған қалай да жеңіп осына осы ала салса екен осын бара салса екен и анау денемде не қылмаса екен деп сосын араларыңда бар ертең үйге барғаннан кейін ой анау көші не қылып тұр жаңағы анау қарап жұрт маған не дейді мынандай мынаны вахабист деп айтамын деп қарлы жұрттан қысылып сөйттім деп мойындарыңды ашып қоясыңдар бітті ғой қылғынасыңдар жылан оралады өздерің сөздерің ана осы қазір зираттаған нелердің бәрі соған кір қоқыс қалып тұр айттым өздерің орнына жылан болып міне құдайдан қорқу құдайға тәуекел деген жоқ сонан осындай болды ана менің бір ағам бар мен дейді әдеп кіргізде дейді осы неге кірдім дәрет алып сөйтіп намаз оқыдым сөйтсем ана ыңғайсыз дейді анау әкем бір анау ескі несі бар еді ана көпайке дейді ғой соны жамылып аламын дейді сөйтемін да құманды тығамын дейді мына қойныма сөйтіп әжетхана үйдің бәрі ашық дейді жұрттың бәрі маған қарап тұрған сияқты дейді да сөйтіп барып ана қысылып барып үйге қысылып кіремін үйге кіріп ана леген қойып дәретам дейді бір күн дейді бір жерге барып тұрсам дейді ана сол аузында темекі дейді қолында құман дейді ана жігіт талтаң талтаң кетіп барады анаған жарасып тұр дейді да біз қарап тұрмыз енді ау қарамайды дейді кәдімгі қолын тыпырқыратып қолында құман кетіп барады мен шылым шекпеймін дейді ойладым дейді менікі деген онан артық қой анаған қарап қызықтым дейді жұрттың бәрі дейді ол шаруасы жоқ дейді кәдімгі шайқалып мені көрдің деген дейді құран қолында бір қолында шылымы сөйтіп барып әжетханаға барып дәрет алып қайтадан шалқаңдап қайтты дейді сосын дейді ойпырмаймын бұл мен ақымақ екен деп сөйтіп енді оны көпайым тастадым мен де құманды ұстанып жұртқа көрсетіп жүретін болдым дейді да әжетханаға сөйтіп барамын сөйтіп дәрет аламын дейді сонан дейді енді бір күні дейді анау ауылдың бәрі бұзық қой бәрі өзінің төтесі сияқты ей деп сөйлейтіндер дейді мәке дейді маған бұрын не болып қалды деп болсам мәке сіз намаз оқиды екенсің ғой деп кәдімгі амандасып тұр дейді сонда түсінбейді ойпырмай бұны құдайды бар екен ғой деп ана өзі әңгімені солай келтіріп жақсы айтады да бейнелеп мен айта алмаймын оны айтқан кезде сол ғой енді сонда қара сендердің осы қиылысыңда сендер сөйтіп жүрсеңдер сен тұрған оның киесі қорғаны болады сендерге әңгіме айтқан адам құдай сосын сендерге қашып жібереді сонда мынаның бір несі бар едің ғой деп сендер оны жасамайсыңдар құдайға тәуекел деген содан шығады сәл ғана нәрседен шығады сәл ғана нәрседен осы киім дәретті ұстап соған қарсы соғысу да осындай ата жолының бәрі соны ұстайтын болса бүкіл мына ел билікті баяғыда қылғындырып аян менен айтар еді да мына жаулықты сен бүкіл ана отырған депутаттардың бәріне не береді да аян береді да жаулықты егер де осындай не алмайтын болсаңдар ана қызыңды алам балаңды алам өзіңді алам деп құдайға түктірмейді да бір ақ күнде бір аян салып жіберсе үкім түсіріп жіберсе біз оны жасамаймыз ғой өйткені бізге халыққа керек болмағаннан кейін жалпы халыққа керек емес қой ар ұят мына киім деген сосын билікті осындай қылып қояды осындай қылып қарсылықты бәрі тең алла тағала оларға да рұқсат беріп қойған ібіліске уәде берген сен аздыр халықты деген да оларды оң жағынан кел артынан кел сол жағынан кел ат күн жай болып кел әйел болып кел еркек болып кел деген да келді жұртты аздыр деген
Міне сол ілі сөзіміз. Соның ішінде деген саналақ мен пенделерді мен қолымнан келмейді деген. Дұрыс деген, сен солармен бірге келген ілімізге. Сен сонана жеге алмаған дегенмен, сен солармен. Яғни біз кісілік біле әбілісті Аллах құз алып барамыз алданың алдына. Біз әбілісті деген. Яғни ғұлама болып барамыз да, өзімізде тұр. Сол өзімізде. Сондықтан ол перілік кіреді әрқайсына, қатынға кіреді, келінге кіреді, еркектің алады, еркек соны жеңу керек, соны тәрбиелеу керек, өзін қалым түзеу керек, сосын өз отбасымен өзіңмен бірге барасың. Мен соны жеңіп қалып жүрмін. Мен әйеліме пері кіріп кетті, қолымнан келмейді. Келінім әбілісті болып алды әне. Балам өзімен неғып ақыл айтады. Не мынау істеп жүргенін? Жұрттың анау әкесі жүр ғой дейді, намазды оқып таптыңыз. Сен де сондай жүрмейсің ғой. Мен жүре алмаймын ғой. Айттым мен оған. Нағашыңды білесің бе дедім де. Қалай дедім де балам асына. Енді сол нағашыңды жақтағы сенің балаң ауысса қалай болады дедім де. Түсінбей тұр ғой. Балам ауысса қалай болады дедім. Кейін қырық қалғанын түсінесің дедім. Сол ғой енді өткені анау нағашы деетін әйелдерің қазір патша болып кеткен ғой. Қазір бір әйелдің қуаты мына туған сендердің балдарыңа жетпейді міне. Сондықтан құдайдан тұрып құдай береді оны тамырын. Балдарың ертең анау көбісі ол неден көктей соғатын жағдайға келіп біз қазақ қалып кімнен солдырады кімнен неғы 100 мың адам шығады дейді ес сәбеді 100 мың қазақ шығады дейді қалғандар қайда 3 атаға жетпейді қиылады дейді маған енді сол оның ойым 100 мың біреуі болайық бәріміз сен де сонда сен бала шағаңның тағдыры бол әйелің дұрыс қой қысқаны бірақ енді аржағ сендерді терең ойлау үшін осындай жинап отыр сендер терең ойласаң алады әйтпесе сендерден әлі қайда осы тақуалығы да мықты бұлай кегі де бір несі көп әйелдер да көрсін көзеде соны әкелсең дайын тұр да бірден жалған салады бірақ олар келтірмейді сендерді келтіріп отыр да неге оны құдай құдайдың есебі да оны біз түсінбейміз жаңа айтып отырмын ғой астанда ешқандай атау жоғын бір әулиенің басына да зираттамады әке шешенің басына барған шығар мұны бірақ маңдай көзі ашық көріп отыр сендер қатарып көріп отыр да мағаны көрдім сөйлестім мынандай екен қымыз сапырып жатыр анау болып жатыр оқиғалар көріп отыр көп қой сондайлар сондықтан мынау берген нені өз дәрежесіне меңгеруге тырысайық айтыңдар іштеріңдерін шығарыңдар мына күнә дегеннің өзіде сол ол біз білмеймін жасырын күнәлар көп оны көрсетеді түсіңде көрсетеді түсіңде мына бір еркекпенен ойнас жасапты ма яғни жанында тұрған не бар соны іздену керек оны айту керек те шығару керек бейне керек сөзбен бейнеленсе сөзбен бірге ғана алып кетеді алла тағала кешіреді ол өзі ішінде тұрады мен аллаға не қалдым алланың алдында кешірім мен неге пенденің алдында ақталуым керек десе ол ана ол ішінде қалай керек ол қаяқтан жоқты ол қалай келді ол құдайдың өсиеті бар сондықтан оны тықпау керек айту керек шығару керек қалай да ақталып оны меңгеру керек сұрақтарыңыз бар ма жаңа қандай сұрақ еді мәриям қамшыдан басқа қандай да қамшыдан басқа қандай бұл тазалық немен бар еді да дұрыс қой енді енді сол ғой енді қазір осыны айналысып жатқандар көп құранмен тазару мынау неде нақшбандиде айтады олар біз зікірмен тазарамыз дейді зікір оқып тазарамыз дейді мазхабшылар дейді біз намаз оқып осылай оқып тазарамыз дейді сосын тағы енді әртүрлі көп қой енді сосын мынау осылардың бәрі негізі айналып келгенде тазалықтың негізі цигун деп аталады да цигун ол тибетте бар тибетте қаншама жылдан бері осы цигунды меңгерген ұзақ жасау ол мына сыртқы жеті өрісін бұл будда дегенмен байланысты яғни адам өзі ішкі дүниесіндегі тұрған ыза кек біреуге өтіне соның бәрін шығару керек отпусти дейді да оны мейлі қандай нәрсені сондықтан анау бір біріңді иса пайғамбарымыздар алла тағала раббымыз біз бір бірімізді кешірген сен сендерді кешір деп сұра дейді бұны енді інжілден сұрайды сосын інжілдің кезінде де осындай түрлер көп осылардың бәрі жинақталып келгенде нәтижесі неге тірі керек мына жеті өрісті айналдыру керек ол тұрған сенің жеті өрісің сол жеті өрісің айналған кезде оның сыртында арсауыт болу керек мейлі қандай тазалық болса арсауыт сыртта болу керек сол арсауыт болғаннан кейін алла тағала саған қорған бергеннен кейін сен енді сенің ішкі өзің әлемсің
сен ішінде құпиялар сыртқа шықпай, сен ішіндегі келген нұр бойынша сол бір іштегі нәрсе шыға береді сыртқа. Ол шихан болып шыға ма, ол жара болып шыға ма, ол баспа болып шыға ма, ол құсып болып шығар ма, ол үш өте ма, іштен тастай береді, шыға береді, шыға береді. Сөйтіп адам өзі енді сүйек сөз сүйектен өтеді дейді ғой. Біздің айтқан жаман сөзіміз бар, басқа нәрсеміз бар, біздің сүйектеріміз дақта таңбаланып кеткендер көп арамызда. Бәріміз өзімізді сол таңбаларды босап шығарады Алла Тағала, білдің ба? Сол орнына бос қалмасын біз ана неңді сол сыртқа шығу керек сол. Оны орнына ясайбыңға айтсаң, бәрі сап-сары болдым дейді да, ең дауына сүйекке деген саған. Енді осының жолы бар. Сондықтан енді қандай емнің де өзінің негізі мақсат болу керек. Бірінші жеті өрісті айналдыру таза. Ал жеті өрісті айналу үшін мына киімдерді қатар жүр, ол киім болу керек, зейнетің болу керек, өз иісіңді өзің жеу керек. Яғни бұл медицинада бар. Бұрынғы ана құлам айтатын тұғын, онкологиялық дейсіз ғой, профессор мына. Сол айтты, мына бізде бұрын бар дейді, мына иіспен емдеу деген дейді. Киімді қалың киініп аласың, ана иісің қазір осыны ем болып жатыр да, ыстылап қиналдым деп отырсың қайта, мына рахат болды ау, дұрыс болды ау, мен терілерім ішімдегі аш терім шығып жатыр ау деп, жиі жиі киімді айтып, қалың киініп, ана терлеп жүруге тырысу керек та үнемі. Бұрын кемпір әжелерім терлеп жүретін да, бұл міне ол иіспен емдеу киім. Енді оның киімінің бізге ислам несі бойынша ол дәрет киім деген атына аяқта мысалы аяқтан кімдерден шығып жатыр ғой қайсысынан айтып тұрмын аяқтан тесіліп шығып жатыр мына мәсіні қалың ұстау керек аяқтың арасынан башпайларынан анау салмақ ауыр салмақ металдар деген сары суға айналады деген аяқтан шығару керек қалай аяқтан шығару керек міне мына бұл бірінші ем бұл да ем енді ем осы арқылы ең бірінші қандай адам болсын бұнсыз болмайды да сен бар ана қамшыға бар өйтпейді осылардың бәрі ол жалған қамшы да дармайды басқа да дармайды сен зиратың да дұрыс болмайды бірінші осыны меңгеру керек та біздің қазір зираттарымыз шала әлі біз қарапайым әлі осыны деп жатырмыз енді онан кейінгі ол енді біздің өрісіміз толық ана осының киіммен ана өзіміздің неміз пайда болды ма зейнетіміз бірақ ана өрісімізді қалыптастыру керек өрісіміз не болайын десе біздің өрісімізде ет пен терінің арасы абай атамыз айтқан адам деген боқтың қабы деген яғни дерматит дермо и ана мал сойғанда екі не болады ғой сондай мына біздің адам мына боқ тұр екі ортада ақ боқ иә боқтың қабы деген сол екі ортада біздің іштегі ненің бәрі неше түрлі құртқа айналып кеткен неғылып кеткен соларда қуатымыз сорып отыр да ана қуат жиналатын жер ғой біздің қабымыз боқ деген қуат айналып келген ол бір неміз емес ол қуатымыз сол қуатты сорып алады сондықтан енді ол сол енді жәндіктер өту керек әйтпесе біздің енді өрісіміз айналмайды өрісіміз айналса да несі сондықтан мына қамшы деген енді соған келіп тұрады да ең сол қамшылайтын да өзі еркек сол ана өзін құртып болмау керек сол тақуалық не керек мынана қалың өрісі болу керек болмаса ол бана сендегі ана өлтіріп саған қуат алмаса алмайды яғни сондықтан құрт өлтіру мінекей денедегі ана қамшылаған кезде көгереді дақ түседі оның бәрі өледі ананы барады да тығылады да енді мына бауырға басқа жерге ана ауысады аурудың егелері ғой ана өзінің қызметшілерінің бәрі өліп қалғаннан кейін ол басқа жаққа ауысады сондай жағдай дегенде бұны зираттау керек сенің ана бауырың деген қамшы жетпейді оның бәріне сенің сүйегіңе ар жағына жетпейді ана сүйегіңнің үстіне сүйек майланға қамшы ешқандай болмайды қамшыны қуат ана не қылды ма енді аналарды ана төбеден табандарыңнан жейсіңдер деген яғни сен киімің өрісің болғаннан кейін сен енді мына бүгін зираттарыңда төбеден жедіңдер табаннан жедіңдер міне төбеңнен табан азық алыңдар ол ішкіге нұр ол кімге қаншалықты өмірде ол өрісіне қарай сол нұр барады да іштегі не жағады олар тағы қашады бейнеленеді нұр кірген сайын ол жәндікке айналады қайтадан еппен тағы үш рет қамшықтан өту деген сөз сапыра деген мысалы үш қызын қозғалу керек анау қайтадан ет пен терінің арасынан шығады да тағы үш рет неған кезде анау таусылады болды үш қышығына енді жеті өрісін айнады цигун деген сол енді ол цигун тибетте бұны 15-20 жыл 30 жыл сонымен айналысады сөйте барып ана цигун нәтижесіне жетеді еуропада ана қысқартық алты ай дейді $6000 алты айды айналдырады адам өзін өзін деп тұр бірақ онда арам жеп жүргеннен қаяқта оның бәрі жалған да енді қазақта қазір осы сендерде тұр да міне осы 5-6 айдың ішінде сендерде енді мына қазір ауылдарым 70-80% жоғалады міне біздің мен зерттеп келе жатқаным қанша емді көрді да пышақпен емдеу немен емдеу не емдеу бірақ айналып келгенде осылардың бәрінің нәтижесі біздің жеті өрісіміз бен сүйеуін қалыптастыру керек екен да міне сенің өрісіңді қалыптастырма енді соны сақтау да ең қиын енді бұған енді анау сыртта тұрған сенің көлеңкелерің бар ана өзінің шыққаннан өрістер бар ол иістер бар сендер қамшылаған кезде бұрын маған көрсететін
Анан мен қарсыланған кезде, мен әжетханның қасына айдың есімін қап қарауып тұрады алдым. Деп тұр екенсің ғой деп. Ішінде құрттар тұрады. Сосын ойлаймын, а, ертең қанша қосылар дегенде қарап жүрмін де. Анам қамшылағансаң алып қосылады. Бір кезде туғаннан шықты дейді. Қазылар айна қанып тұрды, шықты. Не болды? Тышқан болып шықты, тамы болып шықты дейді. Бұл енді қайнап келген ең соңғы билік қой өмірдің басы. Құрт. Ана құрт қайнап қайтқан. Не нәрсе де? Хайуанда не де? Ертең біз де өзге қайтқан құрт қайнап қайтқан бастайды. Құрт негізгі несі? Шайтан деген қандағы құрт ол. Сосын ол тоғын кезде жоқ болып кетеді. Кетті. Мен айтамын, ол енді үйіне барып тұр. Сосын 40 жыл деген, сосын айтамын, сенен бұрын үйіңе барып тұр, үйіңе барып абай бол, ұрыс керіс болмасын. Арам тамақ ана соған қосылар, үйге бір күні дәресі біреумен еріп кетеді, пошта тұр. Ол қалай да аңдиды. Өйткені шыққан жеріне кіріп кетеді тұрсақ. Сол 40 күн соны шыдасаң, ана келеді. Болды енді, ол ма? Бірақ ол сенікі ол, айнап келді. Айнап келді. Сөйтеді сен соныңда Алладан сен не алдың ба? Ең саған Аллаттық адам нұр берді қой. Сенің енді оған саған өмір жасаң қуат беру керек. Сенің соның бәрі қуатқан өзіңде тұр. Сенен Алла тағаласы бастан берді ба тағдырына? Сол тағдыр баян. Сенен шыққан ана көлеңкелер, онда кезінде жүрген қыз кезінде секірген нелерің бар, не? Қимыл ғой ана қой. Ал жас кезіндегі ана не? Бала кезіндегі соларға ана шәкәріміз атамыз айтқанды. Кәріпті кеттің балалыққа жеттің бе дегенде? Қайттан балалық, балалықтан өттің деген шәкіріп атам өлімде тұр ма? Қара, балалық, сен балалыққа қайттан жалғанасың. Әйел қырққа толған қырықтан қылқ шығарады деген өзі, ана қырықтан бұрын ғаналарымызда қырықтан кейін жалғанатын болған өзі өзі. Сендер қазір елуге келсеңдер жете алмай жүрсіңдер сол балалықтарына. Біздің аналарымыз қырықтың кезінде балалыққа жалғанып кететін болған да. Қылқ шығарады деген. Ана қылғымен келеді да, сен еріксіз кәдімгі жас құсатып кәдімгі. Қазір кемпірлерді қарасаң сол көлеңкелеріне жалғанып кеткен қызынан. Ол құйрық деген маңдай бояу жағып алып қыз сияқты болып жүрді. Бірақ ол көріпті ғой бетінің ауы шалбар кемпір екен. Әжібе болып тұр маймылдан отырған. Ана сол қыл шығарды. Ана жас қуатын келді ғой енді тағдырына беріп қойған. Жасы бар енді алатау өзінің қуатын берді ғой. Олсат берді, ана жас кезінде қуаты қосылды, қызды қуаты. Қызды қуаты көрігеді, ана кемпір өзін қыз сияқты көрініп, тіптен соғысы мұна нәпсің соңын түсіп кететіндер де бар. Еркекті қуаты, мені қарт қыл деп. Осылардың бәрі, мұна осы тәрбие. Енді бұның бәрі біз қалай өтеді, қалай жүреді, бұның тәрбиесін біз ақылмен шеше алмаймыз. Өйткені бұл жан қылымы ғой. Сондықтан бұл жерде бізге міне біздің арамыздан осы шыққан, Құранға жалғанған, дерек алған. Арамыздан осы осы шыққан еркектер бір біріміз қадағалап, бір біріміз бүріп, біз Алла тағаланың нақты ақпарат алып отыруымыз керек те міне. Біз қалай үзіліп кетеміз? Сол кезде бір бірімізді түзеп отыруымыз керек. Бір бірімізді қарап отырмыз. Осы жағдай мінекей ең сынақ осындай болды. Алматыда бұның бәрін біз жеткіздік, керемет бата болды, дерек алыптырды, мен де жайбарақтыққа салындым, сөйтіп жүрген кезде ақырында келіп маған ескерту түсті, әбілестен соны қараған кезде үйде телефон жауап берді, телефон жауап деген ақпарат. Енді әйелімді тексермеймін ба? Тексерсем, бұрын анау үйді аластап жүріп айтады да, жазбаның пәненің шіметін қара дейді да, сол түзерсін дейді. Ашып кіріп қалсам көрінді, ойбай қалай болмайды. Сонда беріп қой, сөйтіп жетеледі ғой. Енді олар соған үйреніп қалған. Маған айтады да, пәлен жерді түзеу керек дейді. Жүрегім қабылдамайды. Қалай болуы мен дұрыс жазған сияқты. Жүрегім қабылдамайды. Сол кезде бірақ алдын ала мына Астанадан мен ана онымен байланыстырған аққуларды тәрбиеледім. Былай былай сынсаңдар, былай қылыңдар, олар сөйтіп шығып мен айтқанымды істеді. Құранға жалғанды. Алланың бір несі ғой. Құранға соларды жалғаппын. Солардан дерек алсам, олар дұрыс көңілге құрады. Мына жақтан бір шаһар бар, тағы жігіттерге алдырып көрдім, соны қуады. Ей, мен жоқ дейді ана жұрттың бәрі шалқасын үсіп жатыр, неге саған ұнамайды дейді. Мен дұрыс емес сен. Сен қақпанға түстің деймін ғой. Неге келінмен бірге анау жаңа соның тоғынан тамақ іштің, балдармен бірге отырасың, саған кіріп ал дедім деп. Соның соң ұрыс сонан басталды ғой мінекей. Талас. Енді бұл жерде енді не түсті? Маған енді Алла тағаладан үкім түсті. Ал таңда. Не істейсің? Қаламын десең қал, жүрсем десең жүрем. Әр ойдан теңсе былай жүрдім, өз тамақты өзім істеп үйренген, оған қиналмаймын, аштыққа қиналмаймын, маған анау қиналды. Талайды жазбан жазды. Сосын сөйтіп қалды, шештім, бүкіл ғұрым билет алып қойдым да, үмкінсіз билет алған кезде тағы аяңдедім. Мен бір әскерменен, қасымда әскерлер бар, өзім де армияда жүр екен, бір жерге барып, сол жерге көшіп жатыр екен, сол жерге барсам, бір маған маған арнаулы бір жәшік жасап қойыпты, қыдыс аяқтарым тұр, сен мына жерде тамақтанасың деп көрсетті. Сөйтіп партаға отырып әрі сонымен оны ұмытып кеттім астанаға айтып маған орда алып қойдым деп өз бөлек болсын өзің кіретін шығатын болсын мен сол жерде отырып сендерді тазартамын сендер жетелеймін деп
Әнде соны төлеп тұрасыңдар. Сон бардым, барып сосын соны бастадым. Өзі кейде 15 күнге дейін жетіп қоя тұратын уақыттарымыз. Ішінде айтып, өзім жазам, өзім не болады, там тұрас, қоу жіберемін, келмеңдер деп. Сөйтсем, бардым, мен түсінде көрсеткен, ана жәшік тұр, ұлсаяғым тұр, мынау деді мінекей. Сонда әскермен соны көшірді сөйтіп, ата жолын жазбас әрқай жалғанды. Яғни үн жалғаны керек екен. Бәрі үнмен болып отыр ғой. Сөйтіп үнді сақталды. Енді ол сақталғанда маған сол аққулар келді, өздерің сияқты тәрбие ғылым айнап дегенде, анаға тәуекел жоқ жаңағыдайында. Билет алып қойдым асығыс, анау мен қойдым мен, сонымен соның келгендерін көріп, сол сынақтан құлап құлады да, ішін қазір қалған өзі бір екеуге қалып тұрды ең соңында. Ең соңында екеуге қалып тұрды. Екеудің енді сол екеу ғана болып, баста сол бастаған екеу, сол екеу қаншамадан ондар кетті. Еңбек етті, бұрып не қанша, мына жақта бұл шығар, алтын күн жаны, міне қазір құнанбай жаңалықтар. Тағы баяғы неге келді да, сол. Ең сол сына тағы да бастар қалды, ана шауыл жаны. Кеше мен әдейі сұрадым, бата берді, ата оңып тұрады. Білем ондай батаны талай көрген, қалай алсам, солай бата шығады. Ал нақты соны маған өзін өзін жеңіп не қылатындар ол жоқ әр алаңда оны соны батайын шығаратын арадан шықса деймін да ол ана мінезінде тұрақтылық болу керек не ол ата қалай салды солай шығарады болмаса ана өзі көңілімен сендер көңілдерің беріп қоясыңдар бәрі бір жерге қызықтыңдар ма көңілдерің беріп қоясыңдар бата да солай шығады өйткені сендер төртінші деп тұрсыңдар сондықтан мен сенбеймін сендерге ауылды солай айтып жатамын бірақ енді осының бәрі анау дұрыс емес деген көрдің ба бұрын тағы ақымақтығындай енді осы қазір біздің осы нелеріміз жалпы талай адамдар естіп жатыр ғой олар айтады оның бәрі дұрыс емес екен дейді да оны өзін пешке қояды да олар дереу ғана өзінің жағдайына қарамай оған кәдімгі жоғарғы әулие билік дәрежеде ақпарат керек оған өз бәрі ол тұрған мен оқып алдым мен сен бола аламын дейді да мен жәннаттықпын деген сондай бір не болады да сен соның бәрін анау сен бірінші класста болсаң алла тағала саған оныншы класстың ақпаратын ешқашан бермейді дерейін біз өзіміздің біз сол анау мысалы қазір дәрежеміз қандай тазалығымыз қандай соған байланысты ғана ақпарат береді міне көрдің ба оның ішінде дұрысы да бар оның ішінде бұрысы да бар біз жаңысуымыз керек біз сүрінуіміз керек арамызда сөйтіп жүріп ақылменен тауығымыз яғни шәкәрімізді айтқан бәйшешек бақшасы оның ішінде жылан да бар оның ішінде тікен де бар жылан мен тікеннен қорқып оған кірмейтін болсаң сен онда салама отырған есексің деген не тұр ғой олар біз де сондаймыз қазір қазір жағдайда біз ананың бәрі керемет болу керек мен тек қана осы жаңылыспауым керек маған деп сосын іздеп жүргендер көп та анаған барады маған барады о дейді маған тек қана өзім ыңғайлы бұл болмайды сондықтан қайта сендердің осындай қателескендерің маған бір жағынан жақсы шындығы маған бұрын қазір енді тоқтап қалдым бұрын маған қайтадан ата жолын жалғыз өзім жоқ жабылғандар жақсы еді да мен соған ана шабыт алатын енді ызаланамын да жазамын сосын сөйтіп келдім ал қазір бәрі тоқтап қалды шабыт та тоқтап қалды ешкім де ызалана алмаймын да сосын енді ол да бір тоқтаған енді басқаша беріп жатыр енді қазір ой келіп жатыр да абай шәкәрім маған қалай да осы арғындар мен өзім кіші жүзім маған арғындар абай шәкәрім атамызды жалғаны керек болды үн несінде сонда тұр енді әрі қарай ол қалай мына сол туысқандық сөйтіп сөйтіп ана аққуда келді де ол енді абай шәкәрім атамның енді ұрпақтар ғой туысқан қазір енді ол енді шығара алмайды бәрін мына мен қуып кеттім ба қияным ба дейді да зікірдің кезінде қазір жаңағы отқан өлеңнің тақырып сол шығарып отыр да маған шығар тақырып шығарып береді маған жетеді өйткені ана мен аяғын көріп тұрғанмын сосын мен соны қайтадан не қыламын да шығарамын өлең шығып тұр да бүкіл жаңа ғылым оқылып жатыр мына құдайдың сонда екі жар біз бір бірімізсіз біріміз не қыла алмаймыз ешқашан да сендерсіз мен ешқашан өсе алмаймын өзімді қанша бір керемет болар еді қай бір жердің астына кіріп кетсең бәрі айтқан әйелдеріңіз керек сендер ақыл жалғаның керек сендер ақыл дерек керек мына сен бір біріңізді түзетіп отыруыңыз керек ал енді еркексіз сендер керемет бола алмайсың ешқашан да керемет бола алмайсың сол заматта ұстайтын керек сол ана өзіңіз ешқандай тоқ көргенсіз деп не қыламыз деп отқанда отырған алматыда сенендер төмен түсіп қалды қазір тұр ақпарат шығармай ма шындықты жазба да бізде тұр бәрі сендерде тұр соны енді меңгеріңдер қалай меңгересіңдер енді біреуің байың сынап міне қарлығаш жүр байы сынаққан ол болады қайта сол дұрыс саны оған ренжуге болмайды өйткені сенде тұрған нәрселерді солай шығарады ол солай сынақ қылып қояды біреуіңе басқа бір сынақ осындай ана кімдерді ұнатқандар қалай сол әйел сынақ келін сонан шығу керек қалай қалай шығасың өзіңе неге байланысты әйел қолына тамақ ішпей қояды болды
жүресің өзің тамақ істеп өзің қолынан келе ма сондай оны жындық керек сондай а еркектің жындық дегенді көріп оны таза жындық болады дедім біздің ата бабамыз ақылды ақыл жын дейді ғой ақыл тентек сондай ақыл тентек болсаң ғана жеңесің әйтпесе мына періні ол тентексіз жеңе алмайсың ақыл тентек болу керек та ананы қарама қарсы жасайды қарама қарсы жүреді болмаса жеңе алмайды сені сені қалай да алдап түсіреді да бір жұмсақ кәдімгі көне салады да бір күні қарасаң бәрі соны істеп отырады мына қытайдың несі сол ғой ана пері деген қытай қарасаң сенің огородтың бір метр сұрап алады сосын бір күні тағы бір метр қосып барып сен оны сабап сабап неғып қойсаң тағы қолып қойып барады сосын ұра өзіңді шаршайсың қойшы дейсің сосын қарасаң тағы үшінші метрді қосып алады қытайдан кейін қарап ақырында бір күні қарасаң бақшаның жартысын алып алады дейді міне ана әйелдерде тұрған перілік мінез сондай сен әйелді сабап та жеңе алмайсың сені мұны неғып тұр әйелді тек қана иманменен жеңесің да иманға келді ма оларда тұрған періштелік бар ана періштелік оянды ма ол өздері алып кетеді басқа жол жоқ қазір оңай жолын тауып алған басқа тарихан келгендер айтшы біз әйелдермен намаз оқымаймыз біз көрмеу керек әлі деді ол дұрыс емес дедім ясауиымыз кезінде соны не ғой әйелдермен бізге осылай кең жүруіміз керек олар бізді піріндей сыйлау керек біз әйелдерімізді өзіміздің мына жартымыз көлеңкеміз біз иманымыз деп сыйлауымыз керек міне осымен ғана біз кемісін толтыру керек кешіре білу керек тағы қатпаны қазір қатып қалма ғой кете берме деген ғой таңертең барамын алып та болды ұрылды не қылды оны толтыру керек орынды солай ғой енді оны өзім тұрып тұрайын сендер жүрген осылай әйтеуір бұл да бір сондай болу керек та жұмсақтық та керек қаталдық та керек әйтеуір ортасын тауып отыруымыз керек осыған сендерге қазір сендердің осы көтерулерің сендердің осындай жақсы болуларыңа қазір бүкіл қазақтың мына тағдыры тіреліп тұр шынында дегенде тағдыры себебі неге ол тағдыр енді сендер қазақтың тағдырын шеше алмайсыңдар бірақ сендердің осы нәрселеріңді онға көбейте ме жүзге көбейтеді ме алла тағала біз арқылы ғана не қылады да егер де біз өйстіп соның үлгісін шығара алмайтын болсақ онда сол аяққа тартқан кете бер алла тағала ол барып немісті әкеліп басқа жақтан не қылмайды біздің өзің барғанда шығады біз соны көлеңкемізден бөлеміз да соны көбейтіп отырады маған айтты сен тоғыз кісіге жалған кісі яғни менің көбейген білімім оқыған тағы тоғыз еркекке жалғанды мен соны күтіп жүрмін маған жақсы болды әйтеуір бір болмаса бірде шығады ұқсас солай бір бірімізге ұқсастығымыз сондай болады да бір бірінің көлеңкемізден нәр аламыз бір біріміз көбейтеміз сондықтан енді оны әрқайсы өздерінің қасиет тектеріне қарап көбейтуге тырысыңдар да сол көбейген ертең келініңе қызыңа балаңа алла соның несін дәрежелеп бере береді бәрі өзімізде тұр жақсылық та өзімізде тұр жаманшылық та өзімізде тұр жақсы болу да өзімізден жаман болу да өзімізден тұр алла тағала соған бізге еркіндік беріп қойған міне жақындаса аллаға алла тағала саған оң қадамды саған көбейтеді оңға жалғаннан тәуекел қылғансаң көп нәрсені кешіріп жібереді да түзеп береді бұл жерде біз енді бәріміз жақсы болып мүмкін емес ылғи жақсы болу керек осы тәуекел ғана міне біздің ең бір неғымыз тәуекел деген қалай да тәуекел жел қайық өтесің де кетесің деген келесіге енді мен үшіншіге келмеймін десеңдер келмей ақ қойыңдар тіптен қазір осындай айтып жүрсең ертең өзіміз айтатынбыз айналайын келмей ақ қойшы бұны сен шықпайды екен соны мен айтамын мен жырым жоғым өзім жетеді да сенен өзім сен шықпайды келмей ақ қойшы деп айтуым мүмкін қиналмай ақ қойшы босқа деп болды ма үш бір әйелді келді іздеп үш ай ордада ұстап зікірге неғып шығара алмадым да қолымнан келмейді екен да айтамын ғой сен қатып қалған бір тас сияқты дейсің шығарса дейсің деп бірдеңе бар десем жоқ мен тап тазамын дейді да тап тазамын неге енді онда сен жалғанбайсың маңдай көзің ашылмайды қамшыларым неше рет сабадым бәрі төрт рет қамшыны бәрі ашылмайды білмеймін сосын қойдым шаршап айттым енді рұқсат сұрадым мен шынымен жеңілдім да болмайды деген соған оған жеті ай деп рұқсат берді жеті айдан кейін көшеде жүреді қазір баяғы әлі басқа осындай сондықтан ол менің де қолымнан келмейді сіздер бірақ аманат осы жетім қалай болады мына құрбандықпенен үнге сол неғылыңдар ма алла тағала сендерді ашады осы қазір мына құрбандықтарыңмен ол дайын тұр міне оны қалай біледі қалай не қылады ол құдайдың хикметі әрқай тағы жетілемін дейтін болсаң тіптен сол ана өзі неғып отырады құрбандығыңды арнап қатын сұрамын деп отсаң ол әрі қосып отырады сұрасаң өзіңе лайық қосады
жетім негізі сол есептелген жетімге қалай да сендерге сол жеті құрбандық шартты. Осы сендерім жүріп тұрыңдан бәрі сол айтылды. Оны Құдай өз есебін біледі. А бірінші құрбандық қана міндетті, қалғандары ерікті өзі кете береді. Кейін өздерінен аянын көрсетеді, басқа да көрсетеді, сөйтіп жетелейді да. Оны сондай бір несі бар, жеті жеті. Ал енді мынаны мен ажыратып қоямын онда.